Интернет адамды зынданда байлауда. Себебі сен соқырсың көзің көрсе де, сен саңыраусың құлағың естісе де, сен мылқаусың сөйлей алсаң да. Сен жасанды экранға қарап, шынайы экранды ұмыттың. Сен экранға телміріп, шынайлықты ұмытудасың. Өмірің бостандықта, бірақ миың тәуелді. Бұл интернет сені гипноз секілді жаулап алды. Қимылдайсың оймен емес, ғаламтордың нұсқауымен. Бұл тұңғиыққа кіргісі келмейтіндер бар. Олар жалғыз. Сенің бос күлкің адам өміріне әсер етті. Сендер ештеңені ұқпайтын тобырсыңдар. Әрине, ғаламтор бізге де қажет, бірақ тек бұндай емес.